Саламатсыздар ма? Мен Аксейітова Жанар Жанатбекқызы, геофизикалық пәндер мұғалімі болып табыламын. Бүгін бізде тақырып радиоактивті каратаж әдістері болып табылады. Алдарыңдағы слайдқа назар аударуларыңызды сұраймын. Сонымен, жалпы радиоактивті каратаж әдісі туралы сендер мәліметті білесіңдер. Радиоактивті каратаж әдісі ол тау жыныстарының радиоактивтілік қасиеттерін зерттеуге негізделген әдіс, яғни ұңғымалық жағдайда тау жыныстарының радиоактивтілік қасиетін зерттеуге арналған. Бүгінгі сабақ бойынша жоспарға келетін болсақ, өзі радиоактивті каратажда бізде кездесетін негізгі үш әдіс түрі бар. Ол гамма-каратаж, гамма-гамма-каратаж және нейтронды каратаж әдістері. Сонымен бірінші әдіс гамма-каратаж әдісі. Өздерің білесіңдер, тау жыныстарының табиғи радиоактивтілігін анықтауға арналған әдіс, яғни бұнда бізде көбінесе тау жыныстарының табиғи гамма белсенділігін, радиоактивтілігін зерттеуге негізделеді. Аспабына келіп тоқталатын болсақ, гамма-каратаж аспабының негізгі құрылысы бұл гамма-квант детекторынан тұрады. Детекторлар түрлерін өздерің жағында радиометрия бөлімінде өтіп кеткендей, сцинтилляционды детектор және разрядты детектор түрлері болады. Көбінесе ұңғымалық аспаптарда жиі қолданылатын детектор түрі ол сцинтилляционды детектор болып табылады. Енді қолдану аясына келіп тоқталайық. Қолдану аясына келетін болсақ, гамма-каратаж әдісі уран кен орындарында продуктивті қабаттарды анықтау, яғни негізгі урандық қабаттарды анықтау, оның проценттік мөлшерлемесін анықтау болып табылатын болса, ал мұнай газ кен орындарында ол коллекторларды анықтау және сансыздылықты анықтау негізінде қолданылады. Жалпы айта кететін гамма-каратаж әдісінің түрі өзі екіге бөлінеді. Ол спектральды гамма-каратаж әдісі, ол және интегральды гамма-каратаж әдісі. Интегральды гамма-каратажы әдісі бұл көбінесе жаңағыдай мұнай кен орындарында жиі қолданылатын әдіс болып табылады. Ал спектральды гамма-каратаж ол заттың массалық мөлшерлемесін, яғни радиоактивтіліктің массалық мөлшерлемесін анықтауға негізделген, яғни жиі жағдайда ол уран кен орындарында қолданылатын әдіс болып табылады. Қарапайым гамма-каратаж аспабына келіп тоқталатын болсақ, алдарында тұрғандай бізде бұл гамма-детектор, яғни гамма-квант энергиясын өлшеуге негізделген детектор, сцинтилляционный детектор. Содан кейін сол қабылданған деректі күшейтіп түрлендіретін күшейткіш, одан кейін сол жазбаны тіркейтін память дейді, яғни қазақша айтқанда жад, содан кейінгісі жаңағыдай қорек көзі болып табылады. Енді осының бәрі гамма-детектор белгілі бір мөлшердегі гамма-квант энергиясын тіркегеннен кейін, ол осы барлық этапты өтіп барып, тіркеуіш арқылы қисық сызықтар нәтижесінде максималды, минималды мәндерді көрсетіп шығады. Яғни максималды мәндер ол гамма-квант радиоактивтілігі жоғары тау жыныстарында болса, минималды мән, яғни радиоактивтілігі төмен тау жыныстарында болады. Уран кен орындарында бұл уран қабаттарында, ал мұнда кен орындарында көбінесе коллекторларда, саз қабаттарда болып табылады. Тағы да бір гамма-каратаж аспабының осы жерде айтып кететін жағдай, гамма-каратаж аспабы көбінесе мұнай газ кен орындарында коллекторлардың, қабаттардың саздылығын анықтауға үлкен әсерін тигізеді. Яғни бұл дегеніміз гамма-каратаж аспабы арқылы коллекторлардың тау жыныстарындағы флюидтардың құрамындағы радиоактивті элементтердің мөлшерлемесін анықтауға, көбінесе жаңағы калий 40 радиоактивті элементі бізде минералдық түрде көп тау жыныстарының құрамында кездеседі. Сол тау жыныстары жаңағыдай ағымдардың құрамында қабаттарға ену арқылы кейбір тау жыныстарында радиоактивтілікті туғызуы мүмкін. Көбінесе жаңағы сазды қабаттарда радиоактивтілікті туғызуы мүмкін. Осыны анықтауға бізде осы табиғи гамма-каратаж әдісі көп септігін тигізеді. Келесі әдіс гамма-гамма-каратаж әдісі. Гамма-гамма-каратаж әдісі бұл жасанды туындаған гамма квантты зерттеуге негізделген. Өздерің теориялық мәліметтен білетіндей, гамма-гамма-каратаж әдісінде гамма-кванттың заттармен әрекеттесу процесі негізгі үш түрге бөлінеді. Яғни камптонды қыдырау, фотоэлектронды жұтылу және электронды позитронды жұптың
құрылуы. Осы принципта гамма-гамма каратаж бізге екіге бөлінеді. Ол селективті гамма-гамма каратаж және тығыздықты гамма-гамма каратаж. Тығыздықты гамма-гамма каратаж ол каптондық ыдырау принципіне негізделсе, селективті гамма-гамма каратаж ол фотоэлектронды жұтылу негізінде жүзеге асады. Бұндағы негізгі атқарушы рөл ретінде қолданылатын гамма-квант көзінің энергиясы болып табылады. Ал ол гамма-квант көзінің энергиясы қолданылатын изотоптарға байланысты. Мысалы, гамма-каратаж тығыздықты әдісте бізде кобальт-60 радиоактивті изотопы қолданылады. Кобальт-60 радиоактивті изотопының мөлшерлемесі, энергия мөлшерлемесі 0,5 мегаэлектрон вольттан жоғары, яғни гамма-гамма каратаж тығыздықты әдісте энергиясы жоғары гамма квант көзі қолданылады. Ал селективті керісінше энергиясы төмен гамма квант әдісі қолданылады. Аспабына келіп тоқталатын болса, гамма-гамма каратаж аспабында негізгі үш элемент қолданылады. Бірінші ол гамма квант көзі, екінші гамма каратаж әдісінде қолданылатын детектор сияқты, детектор түрі, яғни сцинтилляционный детектор, және үшінші экран. Гамма квант көзі мен детектордың арасын бөліп тұратын экран. Гамма квант сәуле шығарған кезде, ол сәуленің әсері детекторға әсер етпеу үшін, алынатын нәтиженің қате шықпауы үшін бізде қорғасын экран қолданылады. Не себепті қорғасын экран? Себебі бұл қорғасын экран гамма квантты өзінен өткізу қабілеттілігі төмен. Яғни өздерің алдында өтіп кеткенсіңдер, әртүрлі заттың гамма кванты мектептен, физикадан білетін теория, әртүрлі заттың гамма кванты өзінен өткізу қасиеті болады. Соның ішіндегі ең жоғары гамма квантты өткізбеу қасиеті жоғары зат, ол қорғасын, орысша айтқанда свинец. Сонымен гамма квант көзі ретінде бұнда радиоактивті изотоптар, тығыздықты әдісте кобальт-60, ал селективті әдісте селен әдісі қолданылады, радиоактивті изотопы қолданылады. Қолдану аясына келіп тоқталатын болсақ, мұнай газ кен орындарында гамма-гамма каратаж тығыздықты әдісі жиі қолданылады. Ол тау жыныстарындағы кебектілікті анықтау үшін, яғни неғұрлым заттың тығыздығы төмен болған сайын гамма кванттың өтуі жоғары болады. Яғни бұндағы бізден негізгі басты назар аударатын зат ол тау жынысының тығыздығы. Неғұрлым тау жынысының тығыздығы жоғары болған сайын гамма кванттың өтімділігі нашар болады. Осыған байланысты біз литологиялық ұңғымада литологиялық кескіндеуді гамма-гамма каратаж арқылы жасай аламыз. Бұл яғни литологиялық кескіндеу жасау кезінде септігін тигізетін бірде-бір әдіс болып табылады екен. Ал енді селективті әдіске келіп тоқталатын болсақ, селективті әдіс бұл көбінесе көмір кен орындарында заттардағы ауыр элементтердің мөлшерін анықтауға негізделген. Неғұрлым ауыр элементтің мөлшері жоғары болған сайын, соғұрлым гамма-гамма каратаж селективті әдісінің нәтижесі де жоғары болады. Яғни көмірге келетін болса, мысал ретінде көмірге келетін болсақ, неғұрлым көмірдің күлділігі жоғары болған сайын, селективті әдістің нәтижесі жоғары. Көмірдің күлділігі төмен болған сайын, селективті әдістің нәтижесі төмен болады. Яғни дегеніміз, көмірдің сапасын анықтауға септігін тигізетін әдіс деп айтуға болады. Келесі, қарапайым гамма каратаж аспабының құрылысына келетін болсақ, мына алдарында сендердің схемалық түрі көрсетілген. Енді басты жалпы ұңғымалық аспапқа назар аударайық. Мына жерде бізде жалпы жаңағыдай айтылып тұрған 8-ші бұл тіркеуіш құрылғы, мына жерде импульс санайтын құрылғы, мынау бізде кабель ретінде көрсетілген, яғни кабель көбінесе үш желілі кабель. Мына жерде ұңғымалы аспаптың корпусы, 12-ші номерлі бұл рессорды өздерің білесіңдер, басқа әдістерден де өткенбіз. Бұл жаңағыдай аспапты ұңғыманың қабырғасына бекіту мақсатында қолданылады. Алдарында ең басты назар аударатын зат, мына жерде 4 бұрышты сетка түрінде көрсетілген, бұл қорғасын экран болып табылады. 3 пен 4 бұл детектордың қоректену блогы, яғни блок питания дейді. Екінші, мына жерде бізде детектор орналасқан. Детектор, яғни гамма квантты тіркеуге негізделген. Одан кейін 10-ші номер
бізде гамма квант көзі орналасқан. Гамма квант көзі орналасады. Және де 13-14 номер бұл аспап коллиматорлары болып табылады. Бұл жаңағы қарапайым гамма караташ аспабындағы негізгі жұмыс істеуші бөліктер. Жалпы тіркеуіш, гамма квант импульсының санаушы, кабель, детектор, қорғасын экран және де гамма квант көзі. Келесі радиоактивті караташ әдісінің тағы бір түрі ол нейтронды караташ әдісі болып табылады. Жалпы тау жыныстарында нейтронды караташ әдісі екі мақсатта қолданылады. Бірінші мақсат ол жаңағыдай гамма квантты өлшеуге жасанды гамма квантты, яғни нейтрондардың әсерінен туындаған гамма квантты өлшеу болса, екіншісі нейтрондар ағымының жылдамдығын өлшеуге негізделген. Нейтронды караташ әдістері негізгі үш түрі бар. Біз өте жиі қолданылатын ол нейтронды гамма караташ, нейтронды караташ және импульсті нейтронды караташ әдісі. Нейтронды караташ аспабының құрылысы жалпы гамма караташ аспабының құрылысына ұқсас болып табылады. Бұндағы айырмашылық гамма квант көзінің орнында бұнда нейтрондар көзі немесе нейтрондар генераторы қолданылады. Нейтрондар көзі мен нейтрондар генераторының айырмашылығы бұндағы нейтрондар энергиясына байланысты. Мысалы, қарапайым нейтронды әдістерді, яғни нейтронды гамма караташ, нейтронды караташ әдістерінде нейтрондар энергиясы төмен болады, ал нейтрондар генераторында нейтрондар энергиясы жоғары болып табылады. Қолдану аясына келетін болсақ, қолдану аясы мұнай газ кен орындарында, мұнай қаныққан қабаттарда және де коллекторларды анықтауға қолданылады. Енді осы жерде кішкене түсініктеме ретінде айта кететін, мұнай газ кен орындарында жиі қолданылатын әдіс ол нейтронды гамма караташ және нейтронды караташ әдістер болып табылады. Себебі қазір келесі видеоматериалда тағы да түсіндіріп кетем. Бұл коллектор қабаттардағы көмірсутегінің мөлшеріне байланысты нейтрондардың заттармен әрекеттесуі өзгереді. Және де осы принципті қолдана отырып, біз тау жыныстарындағы, яғни коллекторлардағы мұнайдың, я болмаса газдың, көмірсутегінің мөлшерлемесін анықтай аламыз. Ал импульсті нейтронды караташ әдісіне келіп тоқталатын болсақ, бұл көбінесе жаңағыдай уран кен орындарында уранның проценттік мөлшерлемесін анықтау негізінде қолданылатын әдістердің бірі болып табылады. Қарапайым жаңағындай нейтронды әдістің аспабы алдарында тұрған, мұнда яғни бірінші нейтронды тіркеуіш, детектор деп аталады, нейтронды детектор, нейтронды тіркеуіш, одан кейін экран, сол гамма караташ аспабында қолданылатын принципті жұмыс істейді, яғни нейтрон көзінен шығатын сәулелерін детекторға түсірмеуін қамтамасыз етеді. Одан кейін нейтронды көз, источник нейтронного излучения дейді, яғни нейтронды көз. Нейтронды көзде көбінесе генератор нейтронов дейді, нейтрондар генераторы не болмаса полоний бериллийді көздер қолданылады. Енді келесі сендерге мен видеоматериал көрсетем. Бұл видеоматериалда менің басты мақсатым жалпы осы нейтрондардың заттармен әрекеттесу принципін түсіндіре кету. Видеоматериал орыс тілінде болғандықтан дауысын өшіріп түсіндірмені қазақ тілінде жүргізетін боламын. Сонымен, жалпы нейтрондардың заттармен әрекеттесу принципі бізде үш принципқа негізделген. Біріншісі серпімді соғысу, серпімсіз соғысу және де нейтрондардың ядрамен толықтай жұтылуы. Бірінші жағдайда серпімді соғылу кезінде белгілі бір энергиямен шыққан нейтрон зат ядросымен соғылады. Неғұрлым зат ядросының энергиясы жоғары болған сайын, соғұрлым нейтронның жылдамдығы және энергиясы өзгермейді. Ал керісінше зат ядросының энергиясы нейтрон көзінің энергиясына төмен болған сайын, оның осы ядрамен жұтылу қасиеті жоғары болады. Серпімді соғылу бізде көбінесе ядросының энергиясы жоғары атомдар болған кезде
жүзеге асады. Яғни энергиясы жоғары ядромен нейтрон соғылады. Соғылғаннан кейін ол әрі қарай бұл атом нейтронды өзіне жұтып алмайды, себебі онсыз да оның энергиясы жоғары. Сондықтан нейтрон әрі қарай өзінің қозғалысын жалғастыра алады. Сол бастапқы энергиямен жалғастырады, сол бастапқы жылдамдықпен жалғастырады. Яғни бізде серпімді соғылу ол соғылатын ядроның неғұрлым энергиясы жоғары болса, сол кезде бізде серпімді соғылу процесі жүреді. Серпімсіз соғылу бұл нейтрондар энергиясымен соғылатын энергияның соғылатын атом ядросының энергиясының мәні сәл төмен болған, екеуінің энергиясы бірдей немесе сәл төмен болған кезде жүзеге асатын процесс. Яғни ол дегеніміз мынау соғылған ядро нейтрондарды толық жұтып алып, қозғалыс процесіне келіп, өзінен гамма квантты шығарады. Яғни нейтрондарды толықтай жұтады, өзінен жұтылғаннан кейін ол өзінен гамма радиоактивтілік сәулеленуді шығарады. И және де соңғысы жаңа нейтрондардың жұтылу процесі атом ядросының энергиясы толықтай төмен болған кезде, бастапқы нейтрондар энергиясынан таужынысының атом ядросының энергиясы төмен болса, ол нейтрондарды толықтай жұтып алады. Бұл бізде жаңағыда нейтрондардың жұтылу процесі. Келесі бізде нейтронды каратаждың жалпы ұңғымадағы таужыныстармен әрекеттесу графигі көрсетілген. Нейтрондық көзден шыққан нейтрондар таужыныстарына енеді. Неғұрлым бастапқы кезде қатты таужыныстарында ядролық энергиясы жоғары таужыныстарында нейтрон өзінің энергиясын жоғалтпайды, және қандай күшпен нейтрондық көзден шықты, сол күшпен өзінің энергиясын жоғалтады. Одан кейін сәлден соң белгілі бір таужынысына, кеуекті таужынысына, құрамда флюиді бар таужынысына, құрамда мұнай бар таужынысына жолыққан кезде нейтрондар өзінің энергиясын жоғалта бастайды. Яғни ол сол арамен жұтылады. Өзінің жолының ең соңында нейтрондар толықтай өзінің энергиясын жоғалып, өзінен гамма квант көзін, яғни гамма квант сәулеленуді шығарады екен. Енді жалпы осы сендерге көрсететінім, қандай жағдайда нейтрондар қандай таужыныстармен Менделеев кестесі бойынша қандай элементтермен кездескен кезде нейтрондар өзінің толықтай энергиясын жоғалтады. Көбінесе бұл көмірсутегі мөлшері жоғары таужыныстарында толықтай өзінің энергиясын жоғалтады. Міне алдарында Менделеев таблицасы бойынша атомдық ядросының энергиясы өте төмен, бірінші номерлі сутегі элементі. Яғни нейтрондар сутегі элементімен жолыққан кезде өзінің энергиясын толықтай жоғалтады екен. Одан кейін гелиймен кездескен кезде нейтрондар бұл жағдайда да өзінің жаңағындай ядросын, өзінің энергиясын жоғалтады. Бірақ көбінесе гелий таужыныстарының құрамында көп кездеспейді. Ең жоғары мөлшерде кездесетін ол сутегі болады. Сондықтан біз коллектор қабаттарды, мұнай газ қабаттарын осы нейтрондардың энергиясы жоғалу әсерінен анықтай алаймыз. Енді Менделеев таблицасына қарасаңдар, неғұрлым, мысалы, таблицаның ең соңында тұрған элементтерде нейтрондар серпімділік принципі бойынша жұмыс істейді, яғни серпімді соғылу. Ал бірінші қатарлы, екінші қатарлы элементтерде мұнда нейтрондардың жұтылу, яғни мына элементтердің өзіне нейтронды жұту қасиеттері жоғары болып табылады. Яғни осы нәтижеге қарап отырсақ, біз қандай затқа назар аударамыз. Яғни ең бірінші нейтрондар, именно мысалы нейтронды каратаж әдісінде нейтрон көзінен шыққан энергия коллектор қабатқа жеткенде
ондағы сутегінің мөлшеріне байланысты неғұрлым сутегінің мөлшері жоғарылаған сайын ол нейтрон өзінің энергиясын, өзінің жылдамдығын жоғалтады. Сол жылдамдықтың жоғалуын нейтронды детектор тіркейді. Осы арқылы біз информация, осы арқылы ақпаратты ала аламыз. Нейтронды гамма-каратаж әдісінде осы принциппен жұмыс істейді. Яғни нейтрондар көзінен шығады, одан кейін тау жынысымен соғысады. Тау жынысымен соғылғаннан кейін, егер де соғылған тау жынысының атом ядросының энергиясы төмен болса, я болмаса нейтрондар энергиясымен тең болса, ол өзіне нейтрондарды жұту қабілеті жоғары болады. Ол өзіне нейтронды толықтай жұтады, өзі қозғалысқа келеді, содан кейін ол атом ядросынан бізде гамма квант энергиясы, яғни ол артық энергияны өзінде ұстай алмайды. Артық энергия ретінде бұлда гамма квант, гамма излучение дейді, гамма сәулеленуді шығарады екен. Ол біздің айтып отырған жаңа нейтронды гамма-каратаж әдісінде осы нейтронның жұтылу негізінде туындаған гамма сәулелену көзін тіркеуге негізделген. Енді қарап отырсаңдар, жалпы қиын болып көрінгенмен радиоактивті каратаж әдістерінде әрбір әдістің өзінің жұмыс істеу принципін білсеңдер, бұнда жаңағы гамма әдістерді бір-бірінен ажырату негізі қиын емес. Әсіресе кейін мысалы өндіріске барған кезде, осы әдістердің нәтижесін оқыған кезде, әдістердің заттармен, тау жыныстармен жұмыс істеу принципін білсеңдер, сендерге бұл әдістерді талдау, бұл әдістер бойынша жұмыс істеу қиынға соқпайды. Сонымен бірінші гамма-каратаж бойынша қорытындылай келсек, бірінші гамма-каратаж әдісін келіп тоқталатын болсақ, гамма-каратаж ол тау жынысының табиғи өзіндік радиоактивтілігін өлшеуге негізделген. Екінші әдіс гамма-каратаж. Гамма-каратаж әдісінде бұл тау жыныстарының гамма-квантпен әсерлесу, яғни гамма-квант көзінен шыққан энергияның тау жыныстардың ядросымен әсерлесуі. Бұнда негізгі үш процесс: камптондық ыдырау, фотоэлектронды жұтылу және де электронды позитронды жұптың құрылуы. Гамма-каратаж әдісінде жиі қолданылатын тығыздықты әдісте камптондық ыдырау принципіне негізделген, ал селективті әдісте электронды жұтылу принципіне негізделеді екен. Нейтронды каратаж әдісіне тоқталатын болсақ, нейтронды каратаж әдісінде де тура сол гамма-каратаж әдісіндегі принцип, яғни нейтрондарды тау жыныстарының ядросымен әрекеттесуіне байланысты. Негізгі назар аударатын жағдайымыз, неғұрлым тау жынысының ядросының энергиясы жоғары болған сайын нейтрондарды жұту қасиеті төмен болады. Яғни ол жерде бізде қандай процесс жүреді? Яғни серпімді процесс, серпімді соғылу процесі. Неғұрлым атомдар ядросының энергиясы нейтронның энергиясынан тең не болмаса төмен болатын болса, ол тау жынысының нейтрондарды жұту қабілеті жоғары болады. Кейде толықтай нейтрондарды жұтады, кейде нейтрондардың энергиясының жартысын алады, бірақ нейтрондар уже басқа тау жыныстарына аз энергиясымен барады, толықтай жұтылады. Я болмаса, яғни бұл сутегі, именно Менделеев таблицасында айтып кеткен сутегі мөлшері жоғары тау жыныстар болса, онда олар керісінше жаңағындай шыққан нейтрондарды толықтай жұтып алу қабілеті жоғары болады. Нейтрондар сол арада толықтай жұтылады, және де энергияның артық жағдайында өзінен гамма сәулеленуді шығарады, яғни жасанды радиоактивтілік процесі жүзеге асады. Енді сендерге келесі сабаққа тапсырма. Жалпы бүгінгі тақырып бойынша мен Google Classroom платформасына осы видео материалды салам, презентацияны салам. Осы презентацияны тағы да бір қарап шығып танысу, одан кейін әдістемелік нұсқа бойынша жұмыс істеу. Біз жалпы физикалық принциптарды, физикалық негіздерді теориялық мәліметтерде өткен себептен сендердің басты әсерлері, басты жұмыс істейтін бағыттарың ол тау жыныстарының гамма-квантпен және нейтрондармен әрекеттесу процесін дұрыстап зерттеп оқу, одан кейін
аспаптардың құрылысын білу. Аспаптардың құрылысын білу өте міндетті. Әрбір аспаптың өзіндік құрылысы бар. Жаңа детектор түрлері бар. Детектор түрлерін сендер өтіп кеткенсіңдер, сондықтан бұл жағына қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Детектор түрлерімен танысу, детектордың жұмыс істеу принципін танысу, ол әрбір студенттің осы сабақ барысында білуге міндетті материалы болып табылады. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Назарларыңызға рахмет.